Келесі оқу жылынан бастап, Елорда мектептерінде психология және өзін-өз дамыту атты жаңа пән оқытылады. Бұл пән тек кітаптағыны оқытумен шектелмейді, яғни балаларға өздерінің кім екенін түсінуге көмектесетін интерактивті сабақтар мен тренингтер өткізіледі. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мектеп оқушыларының 70% түзету көмегіне мұқтаж дейді. Сондай-ақ заманауи балалар иллюзиялық әлемде өмір сүреді. Сондықтан өмірдің қиын кезеңінде өздерін қалай ұстау керектігін білмейді. Жаңа пән сол үшін керек екен. Қазақстанда медициналық өнімдердің қозғалысы штрих-кодпен қадағаланбақ. Бұл контрафактілік дәрігерлердің алдын алуға септігін тигізеді. Бірнеше сатыда енгізілетін жүйе 2023 жылы толық іске қосылады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше мемлекеттер аумағына әкелінетін дәрі-дәрмектің шамамен 10% контрафактілік өнімдер. Ал Қазақстанда бұл көрсеткіш 20-30%-ға дейін жетеді. Дәрілік заттарды қадағалау жүйесі қазақстандықтарды сапалы әрі қауіпсіз дәрі-дәрмекпен медициналық бұйымдармен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Қазақстанда енді мүгедектікті анықтау рәсімі пациенттің қатысуынсыз жүргізіледі. Яғни мүгедектікті анықтау комиссияның шешімімен шығарылады. Еліміздегі тәуелсіз сарапшылар дәрігерлер берген қорытындының негізінде азаматтың денсаулығына қаншалықты зиян келгенін анықтайды. Мүгедектікті анықтау рәсімі барысында алынған деректер құпия сақталады. 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап барлық өңір осы жүйемен жұмыс істейді. Бұл туралы Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мәлімдеді.